Қалың елім, қазағым, қайран жұртым. Қалың елім, қазағым, қайран жұртым, ұстарасыз аузыңа түсті мұртың. Жақсы менен жаманды айырмадың, бірі қан, бірі май боп енді күртің. Бет бергенде шырайың сондай жақсы, қайдан ғана бұзылды сартша сыртың? Ұқпайсың өз сөзіңнен басқа сөзді, аузымен ора қорған өңкей қыртың. Өзімдікі дей алмай өз малыңды, күндіз күлкің бұзылды, түнде ұйқың. Көрсе қызар келеді, байлауы жоқ, бір күн тыртың етеді, бір күн бұртың. Бас басына би болған өңкей қиқым, мінекей, бұзған жоқ па елдің сиқын? Өздеріңді түзелер дей алмаймын, өз қолыңнан кеткен соң енді өз ырқың. Ағайын жоқ нәрседен етер бұртың, оның да алған жоқ па құдай құлқын? Бірлік жоқ, береке жоқ, шын пейіл жоқ, сапырылды байлығың, баққан жылқың. Баста ми, қолда малға талас қылған, күш сынасқан күндестік бұздау шырқын. Оңалмай бойда жүрсе осы қыртың, әр жерде ақ жазылмай ма жаным тырқың? Қай жеріңнен көңілге қуат қылдық? Қар, қыр артылмас болған соң мінсе қырқың, тиянақсыз, байлаусыз байғұс қылпың, не түсер құр күлкіден жыртың жыртың? Ұғындырар кісіге кез келгенде пыш пыш демей қала ма ол да астыртын?